Құрметтелі көрмен, жанағаны өздеріңізге бәді еткен дей. Біздің қонақ жай студиямызда қадыр қонағымыз келіп жайғасты. Сонымен. Отбасы банк, бизнесі дамыту басқармасы басшысының орын басары. Бүгін бізде қонақта Бағлан Жапаров. Бала мырза, салам алейкум. Қош келдіңіз. Уалейкум ассалам. Таңғы көңіл күй, жағдайыңыз қалай, қалай жеттіңіз? Бәрі керемет. Иә, бәрі керемет. Демек, сұхбатта сәтті шығады деген ойдамыз. Ал құрметтелі көрермен, сәті туып тұр. Тікелей эфирдеміз. 53-94-72. Отбасы банк. Одан кейін және ең негізгісі біз астын сызып айтайық, қамқор бағдарламасы туралы кейіннен ақпараттарын бөлісеміз. Былтырғы жыл білесіздер, алғаш рет қамқор бағдарламасы басталып, біраз жандар үйлі болды. Енді биыл да тағы да бастап алып отыр. Осыған қатысты көптеген сауалдарымыз бар. Сіздерде сауалдарыңыз болса, әдеттегідей экранның төмен тұсында көрсетілген байланыс телефонына хабарласыңыз. Ал енді әңгімемізді осыдан бастайық. Былтырғы жылы қамқор бағдарламасы шыққан кезде біздің әсіресе журналистер қауымы қатты қуанды. Өйткені журналистер, білесіз, толыққанды мемлекеттік я болмаса ортадамыз. Көптеген бағдарламалар тура келе бермейді бізге, бірақ қамқор тура келіп тұр. Былтырғы жыл нәтижесі қандай болды? Осыдан бастайық алдымен. Енді жалпы Отбасы банкі елімізде осы мемлекеттік бағдарламалардың және халықты үймен қамту жолындағы бірден бір банк. Сонымен қатар бұл Отбасы банк барлық өңірлерде осы жергілікті атқарушы органдармен, үлкен компаниялармен осындай меморандум келісімшартта жасап, сол өңірдің немесе сол мекеменің тұрғындарын, жұмысшыларын үймен қамту жұмыстарын жасайды. Енді осы бағыттағы жұмыс ол Шымкент қаласы әкімдігімен жасалынған осы қамқор өңірлік бағдарламасы. Былтыр осы қамқор өңірлік бағдарламасы іске қосылып, 3 миллиард теңге қаражат бөлініп, 150-ге жуық жаңа Шымкент қаламыздың тұрғындары үймен қамтылды. Бұл қамқор бағдарламасының ерекшелігі мынау мемлекеттік бағдарламалардың ішінде мынау тұрғын үйге кезекте тұрмаған азаматтарымызда қатысып алуға мүмкіндігі бар. Бұл жерде 9 сала бар. Білім саласы, денсаулық саласы, спорт саласы, энергетика деген сияқты. Және де журналистика осында үй кезегінде тұра алмайтын салаларды қосып, тек осы Шымкент қаласының мамандарын тұрғын үймен қамту жаңағыдай жұмыстар жүріп жатыр. Бұл қамқор бағдарламасы басқа аймақта жоқ Шымкентте. Қамқор жаңа айтып өттім, Отбасы банкі барлық жаңағы мекемелермен, жергілікті атқарушы органдар, яғни әр өңірдегі әкімдіктермен жұмыстар жүргізіп, осындай бағдарламалар бірге жаңа іске асырады. Ол қамқор бағдарламасы басқа өңірде жоқ. Мысалы, басқа өңірлерде Алматы жастары, Астана жастары деген сияқты бағдарламалар бар, бірақ ол жерде тек жастар. Бұл жерде Шымкент қаламыздың үй кезегінде тұра алмайтын жаңа санаттары бойынша барлығы тұрғындарымыз үймен қамтылсын деген әкімдіктің қолдауымен іске қосылған бағдарлама. Жақсы. Балдық жүйе қалай есептеледі? Конкурс қалай есептеледі? Енді, осын айтпас бұрын тағы да қосымша сауал. Биыл қайтып бастау алды. Қуаныштымыз біз. Енді әрбір қазақ баспаналы болса, біз де қуаныштымыз. Енді біраз жеңілдіктер болған екен, өзгерістер деп айтамыз ба? Өзіңіз толықтырып өтсеңіз, екіншіден келейік. Былтыр енді жаңағы 150 адамымыз үймен қамтылып, өздерінің алғыстарын білдіріп жатқаннан кейін мынау жергілікті атқарушы орган, яғни әкімдік, тұрғын үй басқармасының қолдауымен, әкімдіктің қолдауымен былтыр 3 миллиард теңге бөлінсе, биыл әкімдік тарапынан қосымша 2 миллиард қосып 5 миллиард теңге қаражат. Оның үстіне біз 5 қыламыз, Отбасы банкке сіздер де қосыңыздар деп үстіне банктен тағы 3 миллиард теңге қаражат бөлініп, жалпы 8 миллиард 2024-ке 8 миллиард теңге қаражат бөлініп жатыр. Бұл дегеніміз былтыр 150 адам үймен қамтылса Шымкент қаласының, биыл 2024-те 400 адамымыз, 400 жаңа тұрғынымыз үймен қамтылу жоспарланды. Бұл жерде минималды 400 бір адам, бұл жерде максималды сумма займы бар. Жаңа үйдің бағасы максимал 20 миллионға дейін береді. Біреу 15 миллион алуы мүмкін, 12 миллион, 18 миллион деген сияқты. Минималды жаңағы 400 адам, ол жерде 500 адамға дейін де алу мүмкіндігі бар. Былтыр 2023-те қабылданған өтінімдердің ішінде жаңағы биыл жеңілдетілді. Ол жеңілдетілген нәрселері былтыр қатысу үшін Шымкент қаласында бір жыл жаңағы пропискада тұру керек болатын. Тұрғылықты жерде. Ол нені алып тастады критерийді. Биыл жоқ. Биыл жоқ. Одан кейін былтыр атында жері болатын болса қатыса алмайтын еді. Ол нені де алып тастады критерийді. Одан кейін бір мекемеде жұмыс өтілі минималды бір жыл болу керек еді. Биыл оны да алып тастап 6 ай қылып қойды. Ары қарай өтінім тастай беруге мүмкіндік бар. Өтінімді
отбасы банк нүкте кизет порталы арқылы қабылдаймыз. Өтінім 30 сентябрь, мен 28 ноябрь аралығында. Яғни, 2 ай қаламыздың тұрғындары осы қамқор бағдарламасына өтінім тастауға мүмкіндігі бар. Енді бұған нақтырап айтайық, кімдер қатыса алады. Кез келген тұрғынымыз қатыса алмайды ол жерде. Ол жерде мына 9 сала бойынша қатыса алады. Бірінші, ең жаңағы ауқымда білім саласы, спорт саласы, энергетика саласы, мәдениет саласы, журналистика саласы, одан кейін халыққа қызмет көрсету орталықтарының мамандары, ол кісілерді қазір үйге тұруға мүмкіндігі жоқ. Одан кейін төтенше жағдайлар министрлігінің азаматтық қорғау деп басқармасы ішіндегі, одан кейін жаңа энергетика деген сияқты сол 9 салаға бөлініп, және мемлекеттік қызметкерлер, және мемлекеттік қызмет санатына жататын мекемелер де қатыса алады. Сол салалардың барлығы қатысып, жаңағы балдық жүйеде өтеді. Бал ол жаңағы өтінім берушінің жұмыс өтіліне беріледі, отбасылық жағдайына, және де балаларына үй кезегінде тұрған болатын болса, оған да қосымша 10 балл беріледі. Ал басымдық бұл жерде жаңағы жұмыс өтілінде бір жерде істеген. Сол жерде балл көбірек беріледі. Ал жұмыс көп істеген болатын болса, одан кейін және отбасы банкі ұйымдастырылғаннан кейін отбасы банкінде міндетті түрде депозиті болса, депозитінде ақшасы болса, оған да қосымша балл беріледі. Және пропискасына балл беріледі деген сияқты өзінің ішіндегі санаттары бар. Сол санаттары арқылы балл есептелініп, бұл жерде барлық сала бойынша бірден өтінім қабылдап, бірден сол 400 адамға бере салмайды. Бұл барлық саланы мысалға 400-ді осы 9-ға бөліп, бұл жерде справедливость бәрін қарастырылған. Журналистика саласына 44, білім саласына 44 лимит, спорт саласына 44 лимит деген сияқты бәріне бөлінген. Сіздердің мысалға журналистика саласына қатысатын болатын болса, мысалы 100 адамға қатысатын болса, 44 адам өтеді. Ол жерде жаңағы басқа саладан көп қатысып кетті, біз өте алмай қалдық деген нәрселер де болмау үшін. Әйтпесе бөліп, бәрін лимиттерін бөліп қойған бұл жерде. Әйтпесе 9 бағыт бойынша барлығымыз қатыссақ, онда басқа білім саласында көп стажы бар, жұмыс жасайтын жаңа нелеріміз бар. Ол кісілерге де жаңа лимиттер бөлінген өздеріне. Одан кейін бұл жерде мысалы отбасы банкі мемлекеттік бағдарламалардың іске асырып отқаннан кейін, мынау қазір түсінікті тілмен айтқанда Тұран, Қайтпас деген сияқты Бозарық шағын аудандарында жаңа үйлер салынып жатыр. Тұрғындарымыз ойлайды, осыларды қалай алады екенбіз. Оларды Шымкент қаласында үй кезегінде тұрса, отбасы банкі арқылы жаңағы конкурс негізінде жаңағы мемлекет тұрғындарға табыстайды. Қалай? Бұл бойынша да арнайы отбасы банкінен конкурстар жүргізіледі. Ол жерде 2-10-20, 5-10-20 деген сияқты бағдарламалармен жүреді. Қазіргі таңда конкурс кеше бірінші қазанға дейін 300 пәтерге конкурс болып бітті. Одан кейін ертең алдағы уақытта да жылдың соңына дейін жоспар өте үлкен ауқымда. Бұлдан бөлек те бағдарламалар жаңа қатыса алады. Ал жаңа мемлекеттік бағдарлама қатыса алмайды кімдер? Жаңағы частный мектептер қазір, частный спорт секциялары, жеке жаңағы медициналық қызмет көрсету орталықтары деген сияқты, солар қатыса алмағаннан кейін осы әкімдік пен банк бірлесіп осы бағдарламаны ойлап тауып жаңағыдай іске асырып отыр қазір таңда. Жылда осындай эффектісін беріп пайдасын халыққа жақсы тигізіп отса, әкімдік әрі қарай тоқтатпай жыл сайын қолдауын көрсетеміз деген жаңа ниеттерін білдіріп отыр. Иә, осы жерде тағы бір сұрап алайыншы. Сіз сөз арасында айттыңыз, бірақ енді тағы да бір тұздық болу үшін тарқатып айту үшін, мынау конкурстан өт болғаннан кейін, барлығын өт болғаннан кейін үйді берілетін үй сіздердің тараптарыңыздан беріле ме, әлде қаржы жеке шотқа түсе ме? Бұл қамқор бағдарламасы жалпы 20 миллионға дейін займ сомасын береді. Үйдің бағасына 20 миллионға дейін несие пайызға дейін, осыны түсініп айту керек. Мүмкін 10 миллион, мүмкін 15 миллион. 20 миллион. Ал егер 25 миллионға үй тауып қалды, сразу түсіндіріп өтіп кете берейік. 25 миллионға үй тауып тұратын болса, үстіндегі жаңағы айырмашылығын өз қалтасынан жаңа төлесе мүмкіндігі бар. Мысалы, алғашқы жарнасы одан кейін 10% 20 миллион, яғни 2 миллион теңге. 25 миллионды үй алатын болсаңыз, 2 миллион теңге шотыңызға 5 миллион теңге қолма-қол бересіз. Сол кезде 7 миллион теңге қажет болады. Мысалға,
одан кейін несие пайызы 6% беріледі. Иә. Одан кейін несиенің ұзақтығы 19 жылға дейін беріледі. Сосын үйді тек бірінші нарықтан алу мүмкіндігі бар. Бірінші нарық деген ол кімдер? Бірінші нарық деген қаламыздағы жаңадан салынып жатқан тұрғын үйдің кез келгенін алуға болады. Ол жерде қолданысқа берілген, яғни акт приемкадан өткен бірінші, одан кейін мемлекеттің кепілдігін алған құрылыс кешендері, одан кейін сақтандыру бар тұрғын үй кешендері осы үш бағыттағы нелерге, үйлерге банк несие береді, жаңа үй алуға. Жақсы. Түсінікті. Құрметтелі көрмен, егер сауалдарыңыз болса, әлде уақыт бар, 53-472 байланыс телефонымызға хабарлассаңыздар болады. Енді тұрғын үй мәселесі, баспана бұл ең өзекті болып тұрғанда белгілі. Сондықтан да қамқор бағдарламасы, әсіресе осы Шымкенттік біздің 9 бағыт бойынша жұмыс істейтін азаматтар үшін өте қолайлы болып отыр. Сондықтан хабарласыңыздар. Енді қамқор бағдарламасынан бөлек тағы да қандай бағдарламалар бар? Осын сұрағым. Қамқор бағдарламасынан бөлек мынау соңғы бір жылда жасалынған Отау Наурыз деген президенттің тікелей тапсырмасымен халықты үймен қамту бағдарламасының ішінде Отау Наурыз деген бағдарлама шыққан. Отау Наурыз бағдарламасы жалпы 8 жылға жоспарланып отыр. Биыл еліміздің халқымыздан уже 2 рет өтінім алып 20 мыңнан астам тұрғындарымыз ол бағдарламамен баспаналы болды. Ол жерде критерии Астана, Алматы қалаларында 36 миллионға дейін, басқа өңір орталықтарында, яғни Шымкент деген сияқты, Түркістан деген сияқты облыс орталықтарынан 30 миллионға дейін берілетін болады несие. Үй бірінші нарықтан және екінші нарықтан алуға болады. Екінші нарықтан тек аудандардан алады. Бірінші нарықтан облыс орталықтарынан Шымкент, Астана, Алматы деген сияқты. Сіз мысалыға Шымкент тұрғыны болып, Астанадан алыңыз келетін болса, осы бағдарламаға қатыссаңыз болады. Бұл жерде Отау Наурыз бағдарламасында, Отау бағдарламасында 18 миллион еді, екі бағдарламаны біріктіріп 30 миллионға дейін несие пайызы бұл жерде 9% беріледі, және 7% беріледі. 9% барлық жаңағы өтінім бергендерге, ал 7% әлеуметтік осал топтағы үй кезегінде тұрған тұрғындарымызға жеңілдік ретінде 7% береді. Әлеуметтік осал топтарына 10-нан астам жаңағы үй кезегінде тұра алатын тұрғындарымыз бар. Жаңағы көп балалы, мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған отбасы, бірінші екінші топтағы мүгедектер деген сияқты әлеуметтік осал топтағы барлық үй кезегіндегілер 7% алынады. Бұл жерде де балдық жүйеде өтеді, бал жаңағы айтқан отбасына, некесіне соларға беріледі. Бұл жерде басымдық енді депозитте. Отбасы банкте бірінші қадам ақша жинау депозитке. Депозитте құр тұрмайды, үстіне ақша қосылады. 2% банктен, 20% жаңағы мемлекеттен премия государствосы қосылады. Енді қазір өтінімдер қабылданып, үймен қамту бұл жерде бірінші нарықтан ғана Шымкент қаласында. Жаңағы Қазақстан бойынша 20 мыңнан астам тұрғынымыз үймен қамтылып, жаңағыдай кезекті этаптарына өтіп жатыр. Барлық халқымызды, осы Шымкент қаламыздың тұрғындарын қазіргі таңда бағдарлама өте көп. Сол себепті мынау бағдарламаға үндеу қай жерден шықты? Отбасы банкі болатын болса, Отбасы банкіне келіп, кеңестерін алып, депозиттеріне қазірден ақшасын жинаса, әрі қарай үй алу жолдары өте қазір көп. Жақсы. Енді осы орайда бізге хабарласып жазбаша ретінде сауал жолдаған көрермендер де бар да. Түсінгенімді айтайын, екі баласы бар, жолдасы жоқ, жалғыз бас ана. Осы біздің журналистикада жұмыс істейді. Енді үйінде атында үй жоқ, былтыр белгілі бір себептермен қатыса алмаған екен. Енді сондай бір жеңілдіктер болады ма дейді? Былтыр атында жері бар кісілер қатыса алмай қалды. Биыл соны ескеріп, қамқор бағдарламасын сол условия жерді алып тастады. Енді яғни бүгіннен бастап қатысуға мүмкіндік бар. Бүгіннен бастап? Иә. Бүгіннен бастап болғанда енді кеше 30 күні басталған, уже 3 күн өтті, өтінім тастап жатыр. Осы қаламыздың тұрғындары осы 9 салаға кіретін, білім, медицина, спорт, энергетика деген сияқты салаға кіретін мекемелер болатын болса, Отбасы банк мекенжайына, немесе Отбасы банкінің қаламызда 14 кеңес орталығы бар. Сол кеңес орталықтарының барлығына өтінім тастау мүмкіндігі бар.
немесе бізде қаламызда 100-ден астам кеңесшілеріміз бар. Немесе сіз бір арнайы соған жататын мекеме болатын болсаңыз, телефон шалып, шақырып, барлық жаңағы мамандарыңызға өтінім тастатып, депозиттеріңізді ашатын қызметтерін бәрін алсаңыздар болады. Ал және де атап өтетін жайт, кірмей қалатын мекемелер де бар. Сол өтінім тастап жатқан кезде. Егер өтінім тастап жатқан кезде, мынау мекеменің бейінімен тіркеледі. Сол бейіні шықпай қалатын жағдай болатын болса, отбасы банкіне келіп, тұрғын үй басқармасына хат жазу арқылы, сол мекемені қамқор бағдарламасына қосуға мүмкіндіктер бар жаңағы салалар. Енді бұл бағдарламаның өтінім қабылдауын жаңа 2 айға қойған себебі осы. Барлық қаламыздың тұрғындары пайдалансын, барлығы қатыссын, тізімге кірмей қалған мекемелердің бәрі кірсін деген ниетпен. Жақсы. 53-94-72, құрметті көрермен, біздің байланыс телефонымыз. Енді бізге хабарласқан көрермен бар сияқты, тікелей эфирге қосып тұрып, қайырлы қандай сауалыңыз бар? Сіз тікелей эфирдесіз, амансыз ба? Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Мына бағдарламаны көріп отырып тұрасың ба? Иә, сауал жолдасаңыз болады. Отбасынан қамқор бағдарламасын тыңдап отырмыз. Бір үйдің екі адам қатыса ала ма? Бір отбасынан. Жоқ, жоқ, ондай мүмкіндік жоқ әрине. Бұл бағдарлама отбасында бір адамға арналған. Мүмкіндік тек отбасында бір адамға ғана, немесе жұбайына, немесе күйеуіне деген сияқты. Тағы сауалыңыз бар ма? Бұл жерде өтінім тастағанда өзіңіздің отбасыңыздың барлығын жаңағы жеке сәйкестендіру нөмірін ин, яғни терес, сол кезде барлығы тіркеледі. Екінші адамға тастауға мүмкіндік болмайды. Қайсы сала бойынша жұмыс өтілі көп және депозиті көп болатын болса, сол адам тастаған дұрыс болады деп мен кеңес беремін. Жақсы. Иә, құрметті көрермен, сауалдарыңыз болса, хабарлассаңыздар болады. Енді мынандай сауалда келгенде, көрермендерімізден жаңа отбасы банкте ақша жинаймын, басқа қаладан алуға мүмкіндігім бар ма депті. Енді осы төңірегіне не айтасыз? Жаңа айтып өттім ғой, қазіргі таңда ең ыстық қайнап тұрған бағдарлама отау наурыз бағдарламасы. Атында соңғы 5 жылда үйі болмаса, өтінім тастап, жаңағы Астана Алматы қаласынан 36 миллион, басқа өңірлерден 30 миллионға дейін алуға болады. Ал одан бөлек, бұл мемлекеттік бағдарламалардан бөлек отбасы банкінде. Қазір сөзімізді жалғастырамыз, өйткені хабарласқан көрермен бар, иә? Одан кейін жалғастырайық тура сол жерден. Сіз тікелей эфирдесіз. Тыңдап отырмыз. Алло. Біздің дауысымыз сізге кеш баруы мүмкін. Алло. Тыңдап отырмыз. Айта берейін бе? Айта беріңіз, айта беріңіз. Мен мына қазір тыңдап отырмын ғой, жаңа қамқорлығына. Менің балам неде жұмыс жасайды, үлі 17 жыл болып қалды ғой, типография дейді ғой енді орысша айтқанда, баспахана. Қатыса ала ма ол осы қорға? Енді апай. Алло. Сауалыңыз бар ма көрерменге? Сіздің сұрайтын. Жоқ, түсіндім ғой, баспахана типографияда жұмыс жасайды деп отырмын. Рахмет. Сұрағыңызға өте рахмет. Отбасы банкінде жаңа айтып өткен бағдарламалар өте көп. Ал мына тікелей осы қамқор бағдарламасында 9 салаға жатпайтын жаңа мекемелер қатыса алмайды ол жерде. Енді частный бизнестер көп қой. Қазіргі таңда кофе сатып отқан деген сияқты. Типография неше түрлі қызмет көрсетеді Шымкент қаласында немесе Қазақстанда. Оның барлығына қатысу мүмкіндігі жоқ. Мына әкімдіктің тікелей жаңа отбасы банкімен біріктіріп істелінген жаңа 9 салаға кіретін мемлекеттік және мемлекеттік емес жеке сол салалардың барлығы қатыса алады. Ал жаңағы типографияда жасайтын болса, жеке кәсіпкерлігі болатын болса, отбасы банкінде бағдарламалар өте көп. Келіп өзінің депозитін ашып, үйге деген қадамдарын жасап, ақшаларын құйып, жаңағы 50-50 бағдарламасы бар. Кез келген құрылыс компаниясымен бізде 30-70 бағдарламасы бар. Жаңағы атап өткен отау наурыз бағдарламасы бар. Одан кейін мынау зеленая ипотека деген жасыл ипотека, жасыл стандартқа сәйкес келетін тұрғын үйлерге біз алғашқы 20%-мен несие береміз. Биылға бізде мынау BI Group компаниясының Арман қала, Оңтүстік құрылыс сервис компаниясының жаңағы Modern City деген сияқты. Одан кейін мынау Comfort Building компаниясының отбасы, по-моему, сол тұрғын үй кешендеріне алғашқы жарна 20%-мен несие бердік. Сол сияқты бағдарламалар өте көп. Келіп әрдайым жаңағы жаңалықтардан алып, кеңестерін алып тұратын болса, үйіне қол жеткізеді деген сенімдеміз. Жақсы, отбасы банкте ақша жинайды, бірақ кредиттік жүйесі бұзылған екен. Бұған
Бұндай азаматтарға? Ондай азаматтарға айтатынымыз, ақшасын жинауын тоқтатпай, әрі қарай құя берсе. Иә, тоқтатпай. Кредиттік жүйе деген ол енді кез келген адам, мысалыға сіз болатын болсаңыз да, сізден кеп біреу қарызға ақша сұраса, мәді бере салмай, сол ақшаңыз болған жағдайда да, ол адам төлей алады ма, төлей алмайды ма, төлей алмайды бол, әркімге ақшасын алып, алмай жүрген, бермей жүрген адам болса, бермейсіз оған. Или сенімді досыңыз болатын болса, берес деген сияқты отбасы банкі де сондай. Кез келген банк сондай ғой жалпы. Оның да несие жаңа тарихы сол жаңағы тікелей соған қатысты. Несие тарихы бұзылған, бірақ соңғы 3 айда қарызының бәрін жапқан, 3 айда коллекторлық компания болсын, барлығын жапқан болатын болса, әрі қарай үй алуға деген қадамдарын жасаса болады. Жақсы. Енді бізге тағы да хабарлап жатқан көрермен бар. Соңғы көрермен ретінде қабылдайық. Егер байланыста болсаңыз, осы қамқор бағдарламасы, е болмаса отбасы банкке қатысты сауалыңыз болса, тікелей эфирге қосып көрейік. Сіз эфирдесіз. Қайырлы таң. Тыңдап отырмыз. Алло. Алло, ассалам алейкум. Уалейкум ассалам. Мен Кемпір университетте бірінші группа. Чимпет облыстан Чимпет қаласына көшіп келдік. Әдір. Атынды. Бір жылағы ебалар үзіп басқа не алыпты өткізіп, бір көшіп келдік. Енді балдар қолына тұру керек. Балдар қарайды оған мәлейді. Соған үйге ошыққа тұрты балдар ұмыз отбасы банкқа. Үй алалары ма апан дейін вәлік бірінші группа? Мені сол кісіні қарылыстымын, әшірі өте айта. Жақсы, рахмет. Жалпы, мемлекет үй берудің екі түрі бар қазір, несиелік және арендалық деген. Осы бірінші топтағы, екінші топтағы санаттармен, немесе көп балалы, әр түрлі санаттар айтып жатырмыз ғой. Осы үй кезегіне тұру тәртібінің ішінде де бөлінеді. Әлеуметтік осал топтағы жаңағы топпен тұратын болса, ода мүмкіндіктер көбірек деген сияқты. Оларға отбасы банк 2-10-20 бағытымен береді. Ал басқа кезекте тұрған, мысалы, мемлекеттік қызметкер, жалғыз бастана деген сияқты, үй кезегіне тұрғандарға 5% мен 5-10-20 бағдарламасымен береді. Одан бөлек әкімдік өзі арендалық үй береді. Соны күтсе болады. Енді отбасы банкының жаңа айтып өткен өзінің критерийлері бар. Әкімдіктен үйді отбасы банкіне берген кезде отбасы банк конкурс жариялайды. Бұл кісілер жаңағы осы 2-10-20 бағыты арқылы конкурсқа қатысса, үй кезегінде тұрған уақытына қарай береді. Енді әрі қарай қадамдар да бар, несие беру тәртібі де. Отбасы банкіне несие беру 18 бен жаңағы 70 жас аралығында береді. Сол бағыттың ішіне кіретін болса, табысы болатын болса, жаңағыдай несие алуға мүмкіндігі бар. Енді ойлайтын шығар, бұл инвалид болса қалайтын табысы деп. Ондай жағдайда отбасы банк ол жағында жеңілдетіп болған. Жаңағы мемлекеттен алатын көмегі, пособиясы, яғни соны табыс ретінде алып, қосымша екі адам гарант қосып, немесе бір адам гарант қосып, жаңағыдай несиесін, үйін алуға мүмкіндігі бар. Жақсы. Балан мырза, енді бізге берілген уақыт өз мәресіне таяды, сондықтан да осы уақыт аралығында мүмкіндігінше бар ақпаратты біз көрерменге бөлістік, жеткіздік. Сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Елге жұртқа өзіңіздің тілегіңіз болса? Елге жұртқа әр қазағымыз баспаналы болсын. Жаңа баспаналар жастарымыз білімді, саналы ұрпақ болып, үйге мұқтаж болмай өссін деген тілегіміз бар.